Халықаралық еріктілер күніне ақтөбелік волонтерлардың еңбегі елеусіз қалмады. Олармен тығыз байланыста жұмыс істейтін полиция қызметкерлері белсенді жастарды құттықтап, алғыс хаттар табыс етті. Белгілі болғандай, тек биылдың өзінде еріктілердің көмегімен 700-ге жуық әкімшілік құқық бұзушылықтың жолы кесіліп, 30-дан астам қылмыстың беті ашылған. Сондай-ақ жоғалған 80 адам табылды. Қаланың қауіпсіздігі мен қоғамдық тәртіптің сақталуына да үлес қосып жүргендері бар. Жалпы бүгінде облыстағы 161 еріктілер тобына 6000-нан астам адам мүше. Олар қоғамдық және қайырымдылық шараларға да белсенді қатысып келеді. Кейбірі тұрмысы нашар отбасыларға қолдау көрсетуді тұрақты жолға қойған. Еріктілермен бірге ұйымдастырылып жатқан шараларымыз өте көп. Түнгі рейдтік шараларға да біздің еріктілеріміз қатысады. Рейдтік кешкі іс-шараларына патрульдік полиция қызметкерлері мен өздерінің үлестерін қосып жатыр. Еріктілердің көмегі полицияға да, халыққа да керек деп есептеймін.